тасқынының салдары. Трамптың кесірінен Франция қаржы министрі тақтан кетті. Босқындар Түркиядан оралуда. Солтүстік шұғыла. Apple компаниясы iPhone смартфондарының жаңа нұсқаларын таныстырды. Грекия елінің Пелопоннея түбегінің оңтүстігінде болған су тасқыны салдарынан кем дегенде 3 адам қаза тапты. Бұл туралы төтенше жағдайлар қызметі хабарлауда. Қолайсыз ауа райы Грекия елінде өршіп тұр. Алайда оның ішінде солтүстігі мен батысында жағдай ауыр. Толасы жауған нөсермен қатты дауыл Мессения провинциясында орын алды. Қалалардың ішінде ең көп жапа шеккені ол Каламата қаласы. Қатты ағынның салдарынан көшеде ғимараттар қирап, машиналар аударылып қалған. Мен таңғы сағат 6-да ояндым. Көршілер жер түле суға кетті деп айғай салып жатыр. Есік алдында тұрған көлігімде ағыспен кетіп қалыпты. Сондықтан да мен бүгін жұмысқа бара алмадым. Қаза тапқан адамдардың үшеуі де егде жастағылар. Үйлерге кіріп кеткен судың деңгейі адамдардың төсіне дейін жетеді. Мен өз керуетімде ұйықтап жаттым. Кенеден денем сулана бастады. Бір қарасам толықтай су астында қалыппын. Батып кете жаздадым. Сонымен қатар грек елінің солтүстігіндегі Фессалонка қаласы да жапа шеккен туралы хабарланды. Ол жердегі құтқарушылар тобына 500-ге жуық көмек сұраған қоңыраулар келіп түсіпті. Мексиканың қаржы министрі Луис Видегарай өз тағынан айырылды. Оған себеп мемлекетке келіп кеткен Дональд Трамптың қатысы болуы мүмкін. Трамп Мексика мен арадағы шекараға үлкен дуал тұрғызу ниетінде білдірді. Аты шулы саясаткер сайлауда жеңіске жеткен жағдайда заңсыз мигранттардың жәрдемақы мен басқа да әлеуметтік төлемдерді алуын тоқтау салатындығын жеткізді. Оның бұл кездесуі үлкен даудамайды тудырды. Министр ниетін орнынан алып тастап, өз кінәсін жуып шайғысы келген секілді. Пенья Нието қазіргі уақытта әлеуметтік даму министрлігінің міндетін атқарып отырған Видегарайдың орнына Хосе Антонио Меадена қойып отырғандығын хабарлады. Луис Видегарай президенттің бұрыннан келе жатырған пікірлесі. Ол энергетика, білім және телекоммуникациялық қызметкер саласында реформа жасауға көмектесті. Трамп сапарынан соң халықтың наразылығы екі саясаткерге де түсті. Республикалық партияның президенттікке үміткері Дональд Трамп соңғы кезде қара нәсілді сайлаушыларды өз жағына тартуға тырысып жүр. Аты шулы үміткерді негізінен ақ нәсілді жұмысшылар қолдап жүр. Алайда қара нәсілділер мен латын америкалықтар арасында беделі өте төмен. Өзінің жеке бастан өткен тәжірибеме қарап, айтатыным қаржы мекемесі ол өте күрделі мекеме, ол өте нәзік мәселелермен айналысады. Оның мұрагері Хосе Антонио Меаде оның негізін қалаушылардың бірі болып табылады. Ол Филиппе Кальдероне президент болған кезде қаржы министрлігінде басшы болып жұмыс атқарған. Соңғы кезде Мексикада экономикалық өсім баяулаған Трамптың сапары жағдайды одан сайын ушықтырып жіберді. Түркиямен шекаралас сириялық Джераблус қаласына тұрғындар оралуда. Олар жақында ғана ислам мемлекеті лаңкестік тобынан құтқарылды. Джераблус қаласында бүгінде 292 адам қайтып оралды. Келер алдында олар Түркиянің көші-қон қызметінен тіркеуден шықты. Біздікілердің барлығы қайта оралды. Қазіргі жағдайымыз тұрақты, алайда гуманитарлық жағынан қиындықтар бар. Су, нан және электр жүйелері жетіспей жатыр. Джераблус қаласы 2013 жылдан бері игилдіктердің қол астында болды. Оны тұтқыннан босату операциясы 24 тамыздан басталды. Бұл операцияны Түркия елінің қарулы күштері қолдауымен сириялық көтерілісшілермен құралған әскерилер жасады. Кейін Түркия елі қаланы игилдіктердің толықтай азат еттік деп хабарлады. Олар сонымен қатар Сирияға дейін 9 километр жерге дейін қауіпсіздігі аймағын орнатып қойды. Джераблусты босатқаннан соң біз өзіміздің әскери базамызды қаладан фронт жолағына көшірдік. 3 миллион сириялық босқынды қабылдаған Түркия мемлекеті әлемдік державалардан Сирияның солтүстігінде қауіпсіздік аймағын жасауды өтінді. Түркия билік өкілдерінің ойынша бұл босқындар легін азайтып, сириялық азаматтарға өз елдерінде қалуға мүмкіндік туғызбақ. Алайда бұл ой басқа мемлекет елдерінің басшыларынан қолдау таппай отыр. Сонымен қатар Түркия мемлекеті ақшпен бірге отырып, Раке қаласын ислам мемлекеті содырларынан азат етуге дайын екендігін де жеткізді.
Қүркек айының басында Финляндия табиғаттың ерекше құбылыстарының бірі солтүстік шұғыланы байқауға мүмкіндік алды. Мұндай құбылысты тамашалауға Раваниеми қаласының тұрғындары мен қонақтарына бұйырды. Бір күні кеште аспан бірнеше сағат бойы ақ түс пен жасыл түске құбылып тұрды. Раваниеми солтүстік поляр шеңберінің оңтүстік жағына жақын орналасқан. Соңғы 10 күн ішінде бұл құбылыс аспанға 8 рет оралды. Бұдан бөлек бұл құбылысты мемлекеттің солтүстігі де байқаған. Солтүстік шұғыла деп атмосфернің жоғарғы қабаттарының жарқырауын айтады. Ғалымдар бұл құбылыс күн сәулесінің желі соққанда пайда болады дейді. Әдетте бұл құбылысты екі поляр шеңберінің жоғарында орналасқан мемлекеттердің барлығы да байқай алады. Сонымен қатар жарқырау оның орналасқан биіктігіне қарай өзгеріп отырады. Айта кетерлік жайт, солтүстік шұғыла кезінде көптеген энергия көзі бөлінеді. It's the best iPhone. Жаңа құрылғылардың таныстырылымы Сан-Францискода өтті. Apple басшысы Тим Кук екі жаңа модель жайлы айтып берді. Олар iPhone 7 және iPhone 7 Plus. Айтарлықтай ерекшеліктерінің бірі де құлақ қапқа арналған 3,5 миллиметрлік жалғағышын айтуға болады. Бұл арқылы Listen Connector және сымсыз қосу мүмкіндігі пайда болып отыр. iPhone 7 смартфонына су кірмейді және шаң жұқпайды. Мұның үстіне сыйымдық батареясы бар. Камерасы жетілдіріліп, Home батырмасының жаңа қызметтері пайда болғанын айтылады. Сонымен қатар Apple Watch сағаттарының жаңа нұсқасы таныстырылды. Оның екі ядролық процессоры бар. Экраны жарқын және GPS орнатылған. Жаңа гаджет таныстырылымына 300 адам шақырылған екен. Сондай-ақ тауарға қызығушылық танытқан әрбір адам тұсаукесерді интернет желісі арқылы тамашалай алады. Шарада iPhone 7-ден бөлек көпшілік назарына MacBook Pro 2016 ноутбугі мен Apple Watch 2 ақылды сағаты ұсынылады деп күтілуде. Ғаламтор желісінде жарияланған суреттерге қарағанда жаңа смартфон үш түрлі түсте болады. iPhone 7 нұсқасы 256 гигабайт көлемге ие, яғни SanDisk пен Toshiba компаниялары дайындайтын қосалқы жадының арқасында жаңа смартфон жадысының сыйымдылығы артып отыр. Тағы бір артықшылығы смартфон функцияларының жылдамдығы өсетіндігінде, әрі сенсордың сезімталдылығы артады. Смартфон iPhone 7 Plus деген түрі екі камерамен жабдықталған. Құны 649 ақш долларынан басталады. Компанияның жоспары бойынша көпшіліктің көңілінен шыққан iPhone сатылымға 16 қыркүйектен бастап шығады.